Егде тарттык, елеңдедик биз бүгүн. Иргемизден сыгалайды күздүгүн. Бәри жатта, тәрк этпесе Тәңирим санамыздан өшүрөдү издигин. О ширгин ай, иди го жол тәвир шак. Алдымызда ирмшик курт бавырсак, анам байгыз шырпыр болу жүрөтүн тәтти сарсуу алегинен аурсак. Кумаршыкка өш биз, карпып жейтим биз, шалгын гаунап, дала уасай дейтим биз. Тәтем шерткен жырмен ертек нөпірін таңға дейін тыңдайтын біз, кейтін біз. О бір шаққа тарқай қоймас сағыныш, бал дәуренді аңсамауда, жаңылыс, қайткенде де заман дөткен еск алып, егделікке мойын сұну, тағы күш. Біздің балалық шағымыз бал тати қойған жоқ. Себебі біз ұлы жеңістен бір жыл туған баламын. Және сол кезде мен тумай жатып, әкем дүниеден өзген Жаңабай дейтін кісі. Мен сондықтан атымды Төлеген қойған. Оның сондай сыры бар ат қойылда өзінде. Сосын мектепке бару дейтін ол кезде енді қиын, ең қиын шақ. Біздер сол әлгі нан жоқ, тамақ тоқ емес ол кезде. Соғыстан кейінгі халық шаруашылығын қалпына келтіру дәуірі. Ол кезде жұрт жаппай жұмыс жасайды. Қой дейтін бір қоян жыл дейтінге тап болдық сол кезде. Сол қоян жылы бүтіл сапқоздың малы түгелге жуық қырылды. Содан кейін біздер сол бірталай әлгі қиындық көрдік. Балалық шағымызда біздер құмаршық дейтінді Тайсойған өңірінен көбірек қағып, соны талғажау еттік. Тайсойған бетінде бір тамаша өңір. Анау Нұрым дейтін біздің қазақтың атақты жырауы бар, сол кісінің айтатыны бар ғой. Бастап Тайсойған бүйрек екі ұғым деп. Сол Тайсойған бүйрек екі ұғымда 8 ені өстім. Мен сол жерде бірінші сыныпқа оқуға бару үшін ол кезде сенің аяғыңда бәтеңкің болуың керек, үстіңде киімің болу керек. Ал оған менде жағдай бола қойған жоқ. Машинаменен балдарды жинауға келген кезде менің аяғыма киетін бәтеңкім болмай шықты. Мектепке барған кезде біздің дәптерімізді, кітабымызды салатын сөмкіміз киіз сөмкі болды. Үстімізге киетініміз қыста тері шалбар, тері тон. Сыртын бояумен бояп алады. Соны менен біз күн көрдік. Ол заман дейтін бір қиын заман болды. Жұрт дейтін сол 47-ші жылдары, 50-ші жылдарға дейін соғыстан жаңа келіп жатты көбі. Өйткені соғыс болған жерде соны қалпына келтіру жұмысында көбі жасаған, кейін жаңағы әскер қатарында болған, қайтыс болғаны, соғыста мерт болғаны қалды. Ал әйел бала шаға жөлеңке қазат, егін егет, қой бағат. Солармен қоса біз ұғынымыз бекімей жатып, біз де сол мал бағуға араластық сол кезде. Кішкентай күнімізде жаңағы қой бағатынбыз. Сол қиыншылық бізді үлкен жақсылыққа бастады. Буынымызды бекітті. Біздің болашаққа көзқарасымызды жақсартты, өзгертті деп ойлаймын. 50-ші жылдары екінші рет мынау қуғын сұрқын кезеңі болды. Халықты жаңағы қатал ұстау, сталиндік тәртіп көптеген біздің адамдарымызды екінші рет бір пұт астық үшін жаңа соттап жіберіп жатты.
сондай бір қиын замандар болды. Міне осыдан кейін сәулелі шақтарымыз басталды. Балалық шағымыздың қызығы сол жаз кезінде болатын еді. Жаз кезінде біздер ауылда, Жәмәнсай дейтін ауылда, анау Тайсойған дейтін өңірден сол кездегі полигонның әсері ау дейін. Сыры бізді көшіріп, Жәмәнсай дейтін 20 шақырым жердегі сайдың бойына алып келді. Сол жерде біздер қойды қауға мен суардық, қозы айырдық, мал бақтық жаз кезінде 3 ай бойы. О да бізді үлкен шыңдады. Сол қойда жүріп, мен жаңағы қиялданатын едім. Осындай азамат болсам, күш-күш болсам, жаңағы жазушы болсам деген сияқты неше түрлі қиялдар болатын еді. Сол уақытта ауылда кітап жоқ. Мен жаңағы 40-шы жылдарға дейін бізде 10 жыл латын әрпіменен жазды ғой. Сол латын әрпіндегі кітаптарды тауып алып, соны ежіктеп оқып, ақыр жатқа оқитын дәрежеге жеттім. Қойда жүріп. Бір әкеден жалғызбын. Менің анам қағаз дейтін кісі, өзінің менің әкем қайтыс болғаннан кейін өзінің қайнысына отасқан. Ол қазақта сондай бір баланы жетім қылмау керек, өзінің жаңағы ең жақын адамы қайнысына отасу керек дейтін қазақтың салт дәстүрі бар. Сол дәстүрі бойынша отасқан. Ол кісіден 7 бала болды. Сол балалар қазір бәрі өсіп жетілді. Жақсы ауылдың беделді азаматтары олар. Менің тәтем Отарбай дейтін кісі өзі көргені көп, жеті класс оқыса да бүтін қазақтың жырларын түгел жатқа білетін еді. Тәтем маған ауылдағы ең алғашқы велосипедті маған алып берді. Содан жаңа кішкентай қанаттандым. Сол кезде мен біресе интернатта жатам, біресе үйде жатам, қойшың баласымыз ғой енді. Жаңағы үйде жатқанда мен қос қибат дейтін кісінің тәрбиесінде болдым. Сол қибат дейтін кісі маған кітап оқытып қоятын. Кеште өзі қалғып мүлгіп отырады, маған кітап оқытады. Мен анау Амантай Байтанаевтың Ерденнің басынан кешкендері дейтін кітапты бастан аяқ оқып шыққаным ол кісі повесть өзі, үлкен повесть. Соны түгел оқып шықтым. Өзім де содан үлкен ләззат алдым. Кітап оқуға деген құмарлығым артты осыдан кейін. Біздің туған жеріміз дейтін ғажайып жер. Мен Тайсойғанның жағасында, Ойылдың іргесінде Балабит дейтін ауылда тудым. Балабиттің суы дейтін сарқырап ағып жататын керемет. Ал Тайсойғанның іші жаңағы керемет, неше түрлі шөптерге бай, жыңғылы бар, дүзгіні бар, бидайық, ақтық шөптер, русан, шөптердің қандайма болмасын, түрлері бәрі сол біздің Тайсойғанда өсетін. Кейіннен біз жаңағы самолетпен ұшқан кезде көрдік, Тайсойғанның үстінен қарағанда бұйра-бұйра болады екен. Төбе, ашық, сосын жаңағы су ағып жатқан ортасында. Соның бәрі енді кейіннен құрылды ғой енді. Қиын замандар туды. Тайсойғанды аздырды. Су жібермейтін болды. Осыдан кейін біздің Тайсойғанның күйі кетті. Бірақ Тайсойған кейіннен мынау қазір тусырап жатыр. Қайтадан көтеріліп келе жатыр. Тайсойғанның адамдары дейтін сондай қажайып адамдар. Тайсойғанда біздің Халел Досмұхамбетов туған,
şükür yerkinip deyitin batır tuğan, ğılman şürekip deyitin aqın tuğan, sol bär biz bir ağıldan biz. Jäne bizdiñ ağılda eki sosialistik eñbegeri bol. Olar 100 biyeden 100 kulun alğan. Sartıp Mırzaqul, Kengesip Osınbay deyitin eki ülken kisi solardı körgende jañağı öñirlerine ordenin tağıp altın jıldız tağıp jinalısqa ketip baratqanda taŋ qalatın edip tarantaspen alıp ketet soñdan qarap kileŋ baldarı awıldıñ baldarı şuburıp jañağı ana kisini oy batır yer dep keremet taŋ qalıwşı edip. Алысқа жетелеген армандар дейтіндер көп болды. Шыңғыс Айтматовтың жаңағы Аққеме дейтін кітабын оқығанбыз. Соған таңғалушы едік. Сол сияқты мен де жаңағы далада жүріп, өзіммен өзім әңгіме құрастырып, сол болашақта мынандай болам, ауылға мынандай адамдар келеді, олармен бірге жүрем деген сияқты түрлі қиялдар керемет көп болады. Мектепте оқып жүрген кезімде осы қиялымның арқасы болар. 10-шы сынып бітірерде менің керемет ғажайып ұстазым болды. Қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ берді. Шолпан Текебаева дейтін. Сол кісі бізді тәрбиелеп, жаңағы бірдеме жазуға тәрбиеледі. Жар газеті дейтін болып, сол жар газетіне мақалалар жазатынбыз. Сосын сатиралық бетшелер болып, сатиралық бетшелерге жаңағы өлең шығаратынмын мен. Саламатын ұнатады боксты, қалағанып бұны менен шексті деп, жаңағы екеуінің суретін салып, мұрнын қып-қызылала қан қылып қоятын еді. Сол сияқты тау құрлаған біз өзіміздің бір азаматты ұрлықтың досы жырынып, көп баладан шықты жырылып, ұрлауға шықты тауықты достарын түгел жиынып, тауық бақырды, мұрынып, жырынып, шиптеп шақырды деген сияқты жаңағы тауық ұрлап атқан адамдарды келеке етіп, тәртіпсіздігін әшкере жасайтын біз. Жетінші сынып оқып жүрген кезімде біз қалай жұмсақ дейтін жерде отырдық. Бір шағын ауыл, біздің ауылға жаңағы басшылар көп қатыспайды. Қыс кезінде бізге көмек берілмеді. Азық түлік жетіспейді. Малға шөп жоқ. Шопанға көмекші жоқ. Мені осы жай менің қатты ашынтты. Содан кейін біздің аудандық газет талатын коммунизм қуы газетін. Кейін Қызылқоға газеті болды қой. Сол газетке мен мақала жібердім. Жаңағы жағдайдың бәрін баяндап. Ол газеттің бетінде көп ұзамай шығып, үлкен резонанс туғызды. Айқай туғызды ауылда. Сапқоздың партия комитеті өзінің жиналысында талқылап, бізге көмекті ағылтты жаңағы. Содан кейін мені сол кезден бастап тілші бала атандырып жіберді. Шолпан Текебаева дейтін апайым, сен қарағым, журналистикаға бар, Алматыға бар. Сонда ақын жазушылармен кездесесің, көресің, талпынасың ілгері, зеніске түсесің деген. Бірақ менің жоғарғы оқу орнына жаңағы барғанда Алматыға баруға мүмкіншілігім болмады да. Гурипке, қазіргі Атырау қаласына Гуриб мемлекеттік педагогика институтының филология факультетін оқуға түстім. Менің негізгі мамандығым филолог арғы жағында. Сол институтта оқып жүрген кезде маған қажайып жақсы ұстаздар тап болды.
Қабиболла Сыдық, Сабыр Қазыбаев, Ермек Өтебаев сияқты ғажайып ұстаздарым болды. Сол ұстаздар бізді тәрбиелеп әдебиет үйірмесінде бізді жан-жақты қанаттандырды. Сонымен қатар Қазақстан жазушылар одағының батыс бөлімшесін басқарған Берқайыр Аманшин дейтін азамат ақын өзі Атырау газетінде мемдекеш сатып ал деп дейтін ақын мені осылар бізді Аманқос Ершуп бар, Ават Кенжеғалиев бар, Мінайдар Нәбиев дейтін болды. Керемет біздің алдымызда керемет лектер болды. Фариза Оңғарсинова, Қадыр Жүсіп бастаған. Соларға ұқсап бағуға тырыстық. Жағадағы жазушылар одағының үйінде біз жиналып алып, өлең оқып, сол өлеңмен сайыс ұйымдастыратын едік. Кімнің өлеңі жақсы, қай жері кәте деген сияқты. Осы бізге үлкен бағыт берген сияқты. Қожабаев ағайымыздың рұқсат етуіменен мен газет жұмысына кеттім. Газет жұмысына барып, Төлеубай Ысқақ, Қабижан Сағиев, Ізни Нұрқасым дейтін азаматтар бізді тәрбиеледі. Қалай жазуға болатынын тәрбиеледі. Сондай сол жақсы адамдарға біз қарап, солардың арқасында біз бірте-бірте өсу жолынан өттік. Мен көп замай сол бөлімін көруші, жауапты қатшы, редактордың орынбасары сияқты сатылардан өттім. Партияға өттік. Партияға өткеннен кейін мені әуелі кәсіподақ комитетінің төрағасы партиямның қатшысы етіп сайлатты. Менің осылардың бәрі біздің жаңағы қоғамдық жұмысқа араласуымызға, өмірге араласуымызға үлкен әсер етті. Облыстық коммунистік еңбек газетіне меншікті тілшілік жұмысқа шақырылдым. Қызылқоға ауданы бойынша меншікті тілші болып қызмет жасадым. Ол кезде бар болғаны 29 жастамын. Мені ауылдарға барғанда көп менсіне қоймады. Ой, бұл бала ғой деген сияқты сырт айналу барғанда. Мен еңгіл сатындағы сапқоз, күрлеп тұрған сапқоз. Сол сапқозға командировкаға бардым. Машина, мынау кузов машина екен. Ішінде екі үлкен адам отыр кабинесінде. Мен үстіне шықтым. Күздің салқын кезі. Облыстық газеттің тілшісі жаңағы машинаның шанағында отыр. Бірақ менің өзімнің жаңағы ауылдарды бәрін жұрттан сұрап алып, карта жасап алдым өзіме. Сол жаңағы степермі меңгеруші отыр, соғысыға айттым. Мынандай Шопанға баруым керек, мына ауылға соғуым керек, бермінің орталығына баруым керек деген сияқты жаңағы барлық өзімнің ойға алған нәрселерімнің бәрін карта бойынша айтқанмын. Сол әуелі бермі орталығына барды. Барсам жаңағы клуб жабық, ұран жоқ, дүкен жабық, почта дейтін дұрыс жұмыс жасамайды, газеттер дейтін үйілі жатыр, ауылдарға, шопандарға апаратын газеттер. Мен осылардың бәрін жаңағы түгел жазып алдым. Содан кейін шопандарға жаңағы кезек-кезек бәріне барып сөйлескенде, ой, бізге Бәленбай Айболт Аптаулып келмейді, жаңағы басшылар да келмейді, азық түлігіміз таусылды, саяси хабаршы дейтінді біз көрмейміз, ондай үгітші дейтін жоқ деген сияқты неше түрлі өздерінің нелерін, үйіміз салқын, көмір жоқ деген, соның бәрін айтып, солардың бәрін түгелдей блокнотыма түсіріп,
келіп, мен мақала жаздым. Сын мақала қатты. Ол еңгіл сатындағы сапқозды, ол көзде сынау дейтін өте қиын, үйткені ол үлкен бедел иесі сапқоз. Содан кейін жаңағы газетке материал шыққаннан кейін айда аудандық партия комитетінде сапқоздың директорын шақыру, партком секретарын шақыру, ол кезде сынға үлкен көңіл бөледі. Сын шыққаннан кейін оны міндетті түрде жаңағы сынға байланысты кемшіліктерді жойып, соны газет арқылы хабарлау керек. Бұйрыда жаңағы материал бойынша қаралғаннан кейін менің беделім көтеріле бастады. Мен ауылдардан машинаны тікелей шақырып алатын болдым. Одан кейін бірде-бір рет кузыпқа мініп көрген жоқпын. Журналист есебінде көзге түсірді. Содан кейін мен облыстық газетке қызметке шақырылдым. Бізді газет өсірді, тәрбиеледі. Ол газетте жүргенімде кейін мынау Айтқали Нұрғалиевпен Төпірген әлімгірейіптермен бірге қызмет жасадым. Олар белгілі тамаша сын журналистеріміз. Олар облыстық теле радио компания құрылғанда жайлап ығысып солай қарай қызметке кете бастады. Артынан менде тартты. Мені облыстық радионың бас редакторлық қызметіне тартты. Сонда жүріп Құрағаның орынбасары болдым. Үш жылдан кейін теле арна жөніндегі бас редакторлық қызметке ауыстырдым. Мен осында қызмет жасап, талай қызықтарды бастан кешірдік. Талай қызықты материалдар жаздық. Кейін енді мен Қайсар қоғамдық қорғау газетіне қызметке ауыстым. Соның редакторы болдым. Бас редактор дейді, бір-екі ғана қызметкері бар. Сонда қызмет істеп жүріп, университетке шақырылды. Университетте 10 жыл қызмет жасадым. Құралық ақпарат құралдарының ішінде телеарнаның рөлі күшейді, бірақ газетті еш уақытта оның еңсесін сүруге болмайды. Газет дейтін ол өмір бойы сақталады. Өмір бойы жаңағы архивтерде сақталады. Басқа жерлерде сақталады. Жалпы газетті қайта-қайта оқисың, қайта-қайта танысасың оны менен. Енді газеттің рөлін төмендетіп еш уақытта болмайды деп есептеймін. Жалпы біздер журналистер сол газет материалдарын оның сыни жағын көтеруді ойластыруымыз керек. Қазір бізде жанрлық материалдар азайып баратқан құсайды. Қай неде де фенотондар жоқ. Сын материалдардың артынан жаңағы іздеу жоқ. Сол сын материалдар бойынша тиісті орындар, басшы органдар жан жақты тексеріп, жауап беру, оны жаңа қорғау мәселесі қазір қиын болып кетті. Қазақ журналистикасы, жалпы теле журналистика жақсы дамыт. Оның бетінде ау көрерменге ұсынатын көгілдір экран арқылы материалдар көбейді, және жақсы материалдар халықты тартатын материалдар. Бірақ соны кәсіби журналистер жүргізу керек деп есептейміз. Қазір оны жалпы журналистикадан мұрнына исі бармайтын кейбір азаматтар, әншілер, басқа да саланың азаматтары жүргізетін болып кетті. Олар кейде айтып отқанын да кейде білмей қалатын жағдайлары болады.
Mine osunu özüm anlatpaymın. Sosun mına tel meselesine baylanıstı. Osunu teli arkalı keyde bizde ketip atat. Al başı joldaslardın özü atırık şatırık dep söyleyip. Nege kele jatırmız dep aytpaymız. Nege bara jatırmız demeymiz. Ya bolmasa mına jargondardı paydalanu bette. Sonun kesiri aparıp keyin bir aytısqa tartısqa tüşet. Jalpı televideniyanın tele arnanın betin tazartuumuz kerek, jaksartuumuz kerek. Ömürden tüygön oylar köp koy. Biz her bir kemşiligimizden, jibergen kateligimizden oylar tüyüp otuğumuz kerek. Menin kağıydam, jaksı oku, terbiyeli bolu, izdeniş ben jürü ömür, ömür boyu. Sol izdenişke bala şağamızda terbiyeli. Memlekettin kolga alıp jatkan кейбір бағдарламаларын соны орындауға ұмтылу. Қызмет жасап жүріп, әскер қатарына алындым. Әскер қатарына оралғаннан кейін, бірден сол бір айдың төңірегінде қазіргі жолдасым Меңсұлу Мұхамбет қызына үйлендім. Бұл менің үлкен қуанышым болды. Özümün süyüktü kızıma kosulganım. Men için ülken kuanış. Sol siyaktı jağı ballarım kelgen sayın kuanıp oturdum. Tört balam kelgende. Nemerelerim kelgende. Ol men için ülken kuanış. Alğaşkı kitabım şıkkanda kuandım. Men kazır şükür özümün jeke 14 kitabım şıktı. Sonumen kosa 20 qatarda kitabtı құрастырып шығардым. Міне осы кітаптардың әр біреуі менің өзімнің жаңағы ойымнан шыққан, жүрегімнен шыққан балам сияқты. Солар маған қуаныштар әкелетін. Кешегі кезеңдерде түрлі марапаттарға ие болдым. Олар да мені қуанышқа бөледі. Қазақстан журналистер одағы сыйлығының лауреаты, Қазақстанның құрметті журналисі. Сосын үздік өлкө танушы. Мына соңғы рет жақында ғана мен Қазақстан жазушылар одағының мүшесі болдым. Бір жылдай уақыт болды. Бұл менің қолым жете алмай жүрген үлкен бір мүшелік еді. Өйткені менің құжатым жазушылар одағында 15 жылға жуық жатып қалды. Оны ішкім көтермеді. Кейіннен сол біздің жазушылар одағының басшылығына біздің азаматтар мереке Құлкенов сияқты азаматтар келгеннен кейін сол құжаттарды көтеріп мені жазушылар одағының мүшелігіне алды. Бұл мен үшін үлкен қуаныш болды. Ерекше қуаныш болды. Өкінішсіз өмір жоқ. Осы әрсеге жете алмадым ау. Иә. Деген ойлар да болады неше түрлі. Енді мысалы анам өмірден өткенде мен қасында бола алмай қалдым. Атыраудан мен барғанша ол кісі өмірден өтіп кетті. Бұл мені қатты қиналды. Жаңағы мені бағып күткен тәтем де өмірден ерте 60 жасында ғана кетті. Олар мені қатты өкінтті. Осындай жағдайлар болды, өкінткен жағдайлар. Сенің біреулердің соңынан түскен уақытында қызметіңді ешқандай кінәң болмаса да алып тастау. Я болмаса тап журналистикадан қабары жоқ адамның
саған дөкірлік сөздер айтуы, аны былай істедеуі мені мақты өкіткен кездері болды. Оны жасыра алмаймын. Өлім туралы міндетті түрде ойлайсың. Қазірде енді жасымыз шүкір 76-ға келіп атырмын. Жас ұлғайған сайын өлім туралы жиі ойлайсың. Өзі дұрыс жұмыс жасай алдым ба, білдім бе? Мына Қасым Аманжоловтың өлеңі бар. Өкінбен мен де бір күн өлемін деп, өкінем ұқсат алмай келемін деп, күніне 100 ойланып мың толғанам, өзіммен бір көлмесін өлемін деп деген. Менің де өзімнің жаңағы шығармаларым сол. Тірі кезімде жарық көрсе екен деп ойлаймын. Менің көптеген қол жазбаларым әлі қозғаушы жатыр. Оған қаражат керек, шығару керек. Бірнеше жоспарым бар алда тұрған. Тайсойған бүйрек ақындарының деген кітап шығардым, құрастырып. Енді соны сол ақындардың бәрінің өмір жолы мен шығармашылығы туралы жазып, үлкен кітап шығарғым келеді. Публицистикалық шығармаларымды шығарғым келеді. Әлі де мынау Шүкір Батыр туралы повесімді романға айналдыруым керек. Міне осындай жұмыстар менің алдымда тұр. Бұйырса, соған жетсем, сол көзімнің тірісінде жетсем деп ойлаймын. Біздің қазақтың үлкен жазушы күні кеше ғана Қазақстанның еңбек ері атырылған Әбдіжәміл Нұрпейісов. Жыл сайын жаңа жылға аяқ басарда бір жыл сұрайым дейді. Неге сіз көбірек сұрамайсыз? Неге бір жыл сұрайсыз Құдайдан десе? Жоқ, Құдай көп сұрасам бермей қалады. Сол бір жылда мен бірталай істі бітіруім керек өзімнің ойға алған. Сосын келесі жылда тағы да сол бір жыл сұрайым дейді. Мен де осындай күйдемін. Бізде қазақта мәңгүрт деген ғой. Әбіш Кекілбаевтың, Шыңғыс Айтматовтың шығармаларында мәңгүрт деген бар ғой. Осы біздің қазақтың ішінде мәңгүрт дейтіндер көбейіп кетті. Өзінің не істеп жүргенін, не қойып жүргенін білмейді. Тіпті өмірге деген көзқарастары төмен. Аяқ астынан келеді де жаңағы көпірден секіреді біреулер. Өзін өлімге қияды. Бұл деген дұрыс емес, бұл да бір мәңгүрттіктің түрі. Біздің өзіміздің ойымызды жақсы жаққа қарай бұруды ойластыруымыз керек. Мына қазақ жастарының ішінде осы мәңгүрттену, жұмысқа бармау, арақ ішу осы көбейіп кетті. Мысалы, ауылдық жерде шопандарда көмекшілер жоқ. Сол көмекшілікке барса үлкен қаражат табады. Еңбекке деген ұмтылыс жоқ. Еңбек етуге деген құлшыныс жоқ. Бұл жақсы емес. Жақсылыққа біздің қазақтарды апармайды. Міне осы мәңгүрттік мені қатты ойландырады. Абайда бар ғой. Қылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге бес нәрседен асық бол, бес нәрсеге қашық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ дейді. Міне осы соңғы айтылатын бес жаңағы жайт, бұл біздің қазақтың бәрінің де басында бар. Соның біреуі жаңағы біздің үйде отырып қызмет жасамай жаңағы баланың ақшасын алып, я болмаса мемлекеттен түрлік
жолдар тауып көмек алу ол біздің қазақтың абыройын асқақтатпайды, кемітет түседі. Бұл масылдық психологияны кешегі өзінің жаңағы мақаласында біздің мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Тоқаев өте жақсы атап кетті. Осы масылдық пиғылдан арылуымыз керек. Масылдық пиғыл бізді орға шығатты. Мақтаншақтық та бар бізде, еріншектік те бар, өсек өтірік айту да бар. Өсекке дегенде біз алдымызға жан салмаймыз. Бірде бірге айдап салу, біреуді көре алмау, етектен тарту, бұл қазаққа тән жаман қасиеттер болды.